Орталық сайлау комиссиясы жаңа ақпаратты жариялады. Осы уақытқа дейін ел халқының 72,9% дауыс беріп таңдауын жасап үлгеріпті. Саяси науқан қалай өтіп жатыр, байқаушылар не дейді? Оны дәл қазір әріптесім Қорған Төреқожа тікелей эфирде баяндап отыр. Қорған, жаңа деректермен бөлсеңіз. Рахмет, Әнуарбек. Саяси науқан аяқталуға жақын, сайлау учаскелері бірер минуттан кейін жабылады. Орталық сайлау комиссиясының мүшесі Бахыт Мелдешевтің мәліметінше, ел тұрғындарының 72,9% дауыс берген екен әзірге. Жалпы Алматы облысы көш басында, мұнда халықтың 86,3% өзінің таңдауын жасаған, ал ақтөбеліктердің 84,1% дауыс берсе, қостанайлықтардың 81,1% өзінің азаматтық таңдауын жасаған, ал ақмолалықтардың тура 81% азаматтық құқығын пайдаланып, бюллетендерді толтырған екен. Жалпы облыстардан бөлек мегаполистердегі жұртшылықтың да басым бөлігі осы кезге дейін дауыс бергені белгілі болды. Алматы қаласы бойынша 49,2%, Шымкент қаласы бойынша 63,6%, және Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 63,7%. Жалпы жаңа орталық сайлау комиссиясының мүшесі Бахыт Мелдешевтен кейін ізін ала еліміздің сыртқы істер министрінің бірінші орынбасары Роман Василенкода брифинг өткізді. Оның айтуынша шетелдегі отандастарымызда осы кезге дейін біразы дауыс берген. Мәселен, осы күні шет мемлекеттерде 64 сайлау учаскесі құрылған. Жалпы осы күні өзге мемлекеттерде жүрген қазақстандықтардың саны 15 мыңнан асып жығылады. Осы уақытқа дейін солардың 8 мыңнан астамы дауыс беріп, өзінің таңдауын жасаған, деді еліміздің сыртқы істер министрінің бірінші орынбасары Роман Василенко. Әнуарбек. Рахмет, Қорған. Әлде алдағы шығарылымдарда шымды ақпар күтеміз. Құрметті көрермен, тікелей байланыста әріптесім Қорған Төреқожа болатын.